Армысыздар, тікелей эфирде жаңалықтар. Студияда Нөрбек Жәлел және сурдо аудармашы Самал Жантемір. Мемлекет басшысы Нұрсұлтан Назарбаев халықаралық аралды құтқару қорына құрылтайшы мемлекеттердің саммитіне қатысу үшін Түркменстанға ұшып барды. Жиын Түркмен басшы қаласында өтеді. Күн тәртібінде Арал теңізін сақтау мен қалпына келтіруге қатысты келісімдер талқыланып, коммюнике қабылданады деп жоспарланған. Аталған құжат аралдағы экологиялық ахуалды жақсартып, су ресурстарын өзара тиімді қолдануға қатысты. Саммит басталмас бұрын елбасы Түркменстан президенті Гурбангулы Бердімұхамедовпен екі жақты кездесу өткізіп, арадағы әріптестікті талқылады. Нұрсұлтан Назарбаев әріптесіне саммитті өткізген үшін алғыс білдірді. Себебі 2009 жылдан бері аралды құтқару қорына құрылтайшы мемлекеттер бас қосқан емес. Соңғы рет саммит біздің елімізде өткен болатын. У нас с вами отношения личные, добрые, братские, дружба. И у нас между народами никаких проблем никогда не было и нет. Мы решали в этом духе нам поднимать торговлю. Для этого обстоятельства хорошие возникают, транспорт. И через железную дорогу, через Каспий, сейчас автомобильную еще, да, дорогу соединим. Все это позволит нам повысить торговлю. У нас граница рядом, затраты небольшие, да. Это взаимовыгодно. Спасибо за приглашение. Надеюсь, что мы проведем важный, хороший саммит. Мы с вами. Біздің елдеріміз бұған дейін келіскендей, жол картасын одан әрі дамыта бермек. Транзиттік дәлізді бірлесе жандандырамыз. Одан бөлік энергия қауіпсіздік саласында бірлесе атқаратын іс көп. Арал теңізін сақтап, әрі қалпына келтіру үшін қордың әлеуетін арттыру қажет. Сондай Орталық Азияның халықаралық су энергетикалық консорциумын құру қажет. Халықаралық аралды құтқару қорына құрылтайшы мемлекеттердің саммитінде Қазақстан президенті Нұрсұлтан Назарбаев осындай мәлімдемелер жасады. Айта кетейік, бүгін Түркменстанның Түркменбашы қаласында Орталық Азия елдерінің көшбасшылары жиналды. Қазақстанның өзге Өзбекстан, Түркменстан, Қырғызстан және Тәжікстан мемлекеттерінің президенттері Арал теңізінің экологиялық ахуалын талқылап, тығырықтан шығудың жолын бірлесе іздеуде. Кеңейтілген құрамда өткен отырыста елбасы Нұрсұлтан Назарбаев қордың 25 жылда атқарған жұмысына тоқталды. Анализ текущего состояния бассейна моря показывает, что несмотря на наши усилия и некоторые успехи, степень роста угрожающих экологии факторов опережает масштабы принимаемых нами мер. К ним относятся как климатические изменения, так и несогласованная водохозяйственная деятельность наших стран. Нельзя не отметить и недостаточную эффективность деятельности самого фонда, потенциал которого на сегодняшний день используется не в полной мере. В этой связи сегодня в узком составе мы подробно и доверительно обсудили актуальные проблемы и необходимость совершенно нового подхода к работе нашего фонда. И задача МФСА направлена на повышение его эффективности, организации, координации наших усилий. Түркмен басшыда өткен халықаралық аралды құтқару қорына құрылтайшы мемлекеттердің саммитінен соң мемлекет басшылары баспасөз маслихатында журналистердің сауалдарына жауап берді. Жиынға қатысушылар Арал теңізі бассейнінің өзекті мәселелері бойынша пікір алмасты. Арал теңізінің қазіргі жағдайы экологиялық жағынан сын көтермейді. Оны құтқару үшін бірнеше мемлекеттің күш біріктірген абзал. Соңғы 50 жылда теңіздің аумағы 9 есеге, су көлемі 10 есеге азайып кеткен. Ондағы кепкен улы тұз шаңды дауыл көтерілгенде мыңдаған шақырым жерге дейін жетеді. Саммитте түйткілді жайттарды шешуге нақты мақсат міндеттер қойылды. Мы сегодня сочли необходимым вот с этой трибуны обратиться ко всемирному сообществу, Организации Объединенных Наций, всем фондам, банкам, которые занимаются этими вопросами, обратить внимание и поддержать наши усилия, наших государств, чтобы хотя бы уменьшить зло, которое приносит море сейчас людям. В створе моря очень большое заболевание онкологическими заболеваниями, смертность детей, матерей, природах и так далее. Это все в статистике известно. Но мы со своей стороны договорились совершенствовать работу фонда. В узком кругу мы откровенно, честно обсуждали, чего нам не хватает, что 20 лет назад принятые решения, они сейчас устарели. Нам надо посмотреть все руководящие исполнительные органы фонда, исполнительный комитет.
были очень дельные предложения о том, чтобы с научной точки зрения, современной подойти туда, и единственное спасение – это укрепить соль на дне, то есть зелеными насаждениями, которые ученые нам предложат. Қазақстандық 40-қа жуық ірі компания мен 200-ден астам товар өндіруші кәсіпорын өкілдері қосымша келісім шарт биржасының форумында бас қосты. Биыл екінші мәрте өткізіліп отырған ауқымды шара еліміздің машина жасау, жеңіл өнеркәсіп, химия өнеркәсібі мен мұнай өндіру салаларын дамытуды көздейді. Биржа алаңында бизнес иелері мен өндіріс орындарының басшылары нарық сұранысына орай еңбек етудің әдістемелері мен электрондық сауданың артықшылықтары туралы тәжірибе алмасты. Сондай-ақ Еуразиялық экономикалық одақ елдерімен өзара тиімді ынтымақтастық орнату жолдарында қарастырды. Басқосуда кәсіпкерлерге тауар өндірушілермен көзбе-көз кездесіп, келіссөздер жүргізіп, тапсырыс берушілердің сұранысына орай жұмыс шарттарын қарауға мүмкіндік берілді. Ірі тауар өндірушілер негізінен бүгінгі күндері шетелдік тауарлар тұтынып отыр. Қалыптастырған жағдай, міне осы бағытта импорт алмастыру бағдарламасы бойынша осы олардың тапсырыстарын анықтай отырып, соған қатысты өздерінде өндіріп жатқан өнімдері болатын болса, сол өнімдерді өндіру, жоқ өндіріп жатқан өнімдері болмаса, сол өнімдерді сол ірі компаниялардың талаптарына сәйкестендіру болып табылады. 42-тен бастап Еуразиялық экономикалық одақ аясында шетелден әкелінетін көліктердің баж салығы жарнасын төмендетілмек. Енді бұдан былай жаңа темір тұлпарларға 17% төленетін болса, 5-7 жыл қолданыста болғандардың салығы 22%-ға арзандамақ. Ал 2019 жылы бұл төлем түрін тағы 15%-ға төмендету көзделіп отыр. Бұған Ресейдің сыртқы сауда айналымы алдындағы міндеттері себеп болған. Бүгінде Toyota Corolla, Ford F-Series, Volkswagen Golf маркалы көліктер сұранысқа ие. Жамбыл ауданына қарасы Бектөбе ауылының тұрғындары түнгі жорыққа шыққан қарақшыны өз күштерімен қолға түсірді. Жылқы ұрладым деп кінәсін мойындап тұрған мына күдікті Мойынқұм ауданы Құмжота ауылының тұрғыны. Әккі ұры жылқыны Айша Биба ауылынан алып шығып, сыбайластарына жеткізбек болған. Алайда бейтаныс адамнан күдіктенген ауыл азаматтары оны ұстап алып, ұялы телефонға түсіріпті. Қазіргі таңда күдікті Жамбыл аудандық полиция бөлімшесіне жеткізілді. Астанада 150 келі қарбыздан қауын шыбын анықталды. Бұзылған өнім Жамбыл облысынан келген. Өсімдіктер карантині жөніндегі мемлекеттік инспекторлар дақылды елордадағы Алаш сауда базарынан тәркілеп, бүгін соттың шешімімен жою жұмыстарын жүргізді. Мамандар бұзылған өнімді міндетті түрде көму керек дейді. Сондықтан қарбыздар арнайы қоқыс төгу полигонында жойылды. Қазір аталған мәселе бойынша әкімшілік іс қозғалып, өнім иесіне 48 мың теңге айыппұл салынды. Жалпы биылғы маусымда қауын шыбыны алғаш рет анықталып отыр. Бұл жәндік қауын қарбыздан бөлек қияр, асқабақ тұқымдарында да зақымдайды. Өнімді сатып аларда сыртқы қабығына көңіл аудару керек. Қауын шыбыны түскен дақылда қызыл қоңыр белгілер пайда болады дейді сала мамандары. Бұл адамға зияны жоқ, алайда енді өздеріңіз көргенде бұл жеуге келмейді, ол бүлдіріп жүреді. Бұл карантиндік объект таралған кезде осы алқаптарда таралған жағдайда 20-20%-дан жоғарыға дейін өнімді жоғалтуына әкеліп соқтырады. Жаппай таралған кезде залалдану 50-100%-ды құрайды. Облыс аралық тасымалда болсын, сырттан келу болсын, импорт карантинге жатқызылған өнімдер міндетті түрде тиісті карантиндік сертификатпен, немесе фитосанитарлық сертификатпен тасымалдау қажет. Бұл сертификат берілген болса, бұл өнім карантиндік объектілерден таза және фитосанитарлық талаптарға сәйкес келеді. Қазақстанда 200 адамға тін жасушаларын ауыстыру қажет. Оның дені балалар, ал ұлттық донорлар тізілімінде тіркелген 6000 адам аздық етіп тұр. Себебі науқасқа сәйкес ағзаны табу ғажайып пен тең дейді ақ халаттылар. Сондықтан мамандар отандастарымызды донор болуға шақырып отыр. Арнайы акция ұйымдастырылып, тіркелудің амалдарында түсіндіріп жатыр. Әріптесім Мерей Мұратханқызының репортажы. Асыр салып келе жатқан кішкентай мақсат.
екеге де толмаған бүлдіршін қан ауруына шалдыққан. Дәргерлер тін жасушасын ауыстыру арқылы оның өмірін сақтауға болады дейді. Алайда... Прошли первый курс. Баламның науқас екенін былтыр күзде білдік. Химиотерапиясын алғанбыз. Нәтиже бермеді. Дерті асқынып тағда ауруханада жатырмыз. Бар үмітіміз донорда. Бірақ Қазақстаннан донор табу мүмкін болмай тұр. Үміт үзгіміз келмейді. Ұлттық сүйек кемігі донорларының регистрінде 6000 адам тіркелген, ал ресейлік тіркеуде 45000 донор бар. Мақсат сияқты науқастардың өмірін сақтау үшін Ален Жанғозин донор болуға келісті. Я считаю, каждый из нас. Менің ойымша, әрбіріміз біреудің өмірін құтқаруға үлес қоса аламыз. Нәтижесін күтеміз. Менің ағзам бұл балаларға сәйкес келмеуі де мүмкін. Сүйек кемігін ауыстыруға мұқтаж адамдар өте көп екен. Біреу не болсын, пайдам тисе қуанамын. Ұлттық регистр 2011 жылы құрылған. Әлі де толықтыру үстінде. Себебі ұқсас ағзаны сырттан іздеуден гөрі елден тапқан тиімді әрі нәтижелі. Сәйкес ағзаны табу өте қиын. Себебі біздің ұлттық ерекшелігіміз бар. Өзіміздің ұлттық регистрді кеңейткен дұрыс. Жыл сайын 1000 адам келіп жатады. Бәрі тегін. Науқастарымыздың сүйек кемігін ауыстыруды да мемлекет қаржыландырады. Бастысы, донор болу шешіміне сылбыр қарауға болмайды. Бұл саналы шешім болуы тиіс. Себебі сынақта адам өмірі. Қазақстанда донорды тіркеу тегін, ағза алмастыру Алматы мен Астанада жүргізіледі. Әзірге ұлттық регистрге тіркелген адамдар аздық етіп тұр. Тәжірибемізде науқас балаларға сәйкес келетін 3 қазақстандық донор табылған. Алайда екеуі ойынан айнып қалды. Құдайға шүкір, бір баламыздың жағдайы жақсы. Бұған дейін ресейлік регистрден бірнеше донор табылып, сәтті алмастыру жасалған. Ал халықаралық регистр еліміз үшін қол жетімсіз. Қыруар қаражат пен уақытты талап етеді. Сондықтан жергілікті қан орталықтарына жүгініп, донор болуға асыққан абзал. Халықаралық тіркеуде 50 миллион донор бар. Бір қарағанда әжептәуір сан. Дегенмен 10 мың, тіпті 10 миллион адамның бірінің ағзасы ғана сол мұқтаж жандармен ұқсас болуы мүмкін. Елімізде жыл сайын 200-ден астам адамға сүйек кемігін ауыстыруға жет. Олардың тең жартысы балалар мен жасөспірімдер. Кім білсін, бәлкім сіз бен біздің донор болуымыз сол адамдардың өмірін сақтап қалуға ықпал етуі мүмкін. Мерей Мұратханқызы, Арман Ақшабаев, Астанадан, Хабар 24. Жер кезегінде тұрған 14 мың ақтөбелік 10 сотық жерден алатын болды. Жергілікті билік электрондық кезек жүйесін іске қосып, базадағы деректерді жаңғыртты. Одан бөлек, биыл 611 мың гектар жер ауыл шаруашылығы мақсатында қолдану үшін берілген. Жауапты мамандар 160 мың гектар жерге тексеру жұмыстарын жүргізген. Нәтижесінде 37 шаруа қожалығына жерді пайдалану кезіндегі заң бұзушылықтарды жою туралы ескерту жасалған. Жыл басынан бері мақсатсыз пайдаланылған немесе кәдеге жаратылмай жатқан 47 мың гектар алқап мемлекет қорына қайтарылған. Одан бөлек, сот шешімімен коммерциялық мақсаттағы 22 гектар жер телімі қайтып алынған. Қазіргі қолданыстағы заң нормаларына сәйкес ауыл шаруашылығы мақсатында жалпы жер учаскелерін тапсырған жер учаскелерді 2 жыл қатарынан пайдаланбаған жағдайда қолданыстағы заң нормаларына сәйкес мемлекетке қайтаруға жатады. Тексеріс барысында пайдаланбайтындығы анықталған болса, нысананың мақсатына сәйкес пайдаланбайтын бір жылға ескерту беріледі. Бір жылдың ішінде оның нысаналы мақсатына сәйкес пайдаланатын болса, онда бір жылдан кейін контрольный проверка болады, тексеру болады. Сол тексеріс кезінде егер нысаналы мақсатына сәйкес пайдаланбаса, онда сотқа беріп, сот арқылы мемлекетке қайтару жұмыстары жүргізіледі. Егер бір жылдың ішінде ол нысаналы мақсатына сәйкес қайтадан тиімді әрмаңға ротымды пайдаланатын болса, ол жер учаскелер сол жер пайдаланушының есінде қалады өзінде. Шығыс Қазақстан облысының Үржар ауданы тұрғындарының омарташылықпен айналысуға деген ынтасы жыл өткен сайын жоғарылап келеді. Соңғы 5 жылдың ішінде шаруашылықтар қатары 30-ға көбейіп, жалпы саны 130-дан асқан. Былтыр 230 тонна бал өнімі жиналса, биыл көрсеткішті 260 тоннаға жеткізу межеленіп отыр. Мемлекеттік қолдауда жыл сайын артып келеді. Сапалы өнімге көршілес Қытай елінің де сұранысы жоғары. Былтыр 50 тонна бал сыртқа шығарылса, биыл да экспортқа шығару жолдары қарастырылып жатыр. 2016 жылы, 2017 жылы бізде аудан бойынша асылды арамен айналысатын 5 шаруа қожалығы болса, бүгінгі күні 9-ға жеткіздік. Ол 9 шаруа қожалықтарда 2700-ден астам асылды ара ұялары бар. Мемлекет тарапынан өте үлкен зор көмек беріліп жатыр. 2016 жылы 11 миллион 600 мың теңге берсе, биыл 20 миллионның үстінде субсидия беріледі деп күтілудеміз.
Жахан жаңалықтармен жалғастырамыз. Австралияда премьер-министр ауысты. Малькольм Тернбулды үкімет басшысы орнында қазынашылық жетекшісі Скотт Моррисон ауыстырды. Осылайша билік басындағы партиядағы саяси тартыс премьер-министрдің жеңілісімен аяқталып, ол қызметінен кетуге мәжбүр болған. Үзеңгілестері арасында Малькольм Тернбул беделінің түсуіне оның энергетика мен экология салаларында жүргізген саясаты себеп болған. Ол қоршаған ортаға зиянды қалдықтарды шығаруды күрт шектейтін заңға қол қоюдан бас тартқан еді. Сондай-ақ жаңа премьер-министр Скотт Моррисон иммиграцияға қатысты саясатты күшейтпек. Австралия парламенттік республика болғандықтан үкімет басшысын билік басындағы партия сайлайды. Ал ақштағы президент Дональд Трампқа қарсы импичмент халықтың көтерілісіне келу мүмкін. Бұл туралы ағы басшысы адвокаттарының бірі, бұрынғы Нью-Йорк қаласының мэрі Рудольф Джулиани британдық Sky News телеарнасына берген сұхбатында мәлімдет. Оның айтуынша қазір президентке қарсы мұндай әрекетке баруға тіпті негізде жоқ. Ал Трамптың бұрынғы адвокаты Майкл Коэннің куәлігі президентті қараламайды, керісінше ақтайды. Менің ойымша импичмент идеясы сәтсіздікке ұшырайды. Оған тіпті негіз жоқ. Трамп орыстармен құпия келісімге барған жоқ. Сотқада кедергі жасаған жоқ. Койының айтқанының барлығы теріске шығарылды. Ал импичментті тек саяси себептерге байланысты жариялауға болады. Ал президент Дональд Трампқа қарсы импичмент оның бұрынғы адвокаты Майкл Коэннің соттағы мойындауларына байланысты сөз етіле бастады. Себебі ол 2016 жылы Трамптың нұсқауымен онымен қатынаста болған екі әйелге ақша беріп, сайлау туралы заңды бұзған. Сонымен қатар алқа билер сотты ағы басшысының бұрынғы сайлау штабының басшысы Пол Манафортты 8 бап бойынша айыпты деп тапты. Айта кетейік, ақш тарихында ел басшыларына қарсы 3 рет импичмент жарияланған. Бірақ олардың екеуі сенаттың қолдауына ие бола алмады. Ал президент Трамп, егер оған импичмент жарияланса, нарық құлап, оның экономикалық салдары ауыр болады дейді. Нью-Йорк штатының комиссиясы атақты музыкант Джон Леннонды өлтірген Марк Чемпменнің мерзімінен ерте бостандыққа шығу туралы жазған өтінішін 10 рет қабылдамай тастады. Комиссия мүшелері оны босату қоғамның қауіпсіздігіне қайшы келеді деген ұйғарымға келген. Үкімде Марк Чемпмен бүкіл әлемге әйгілі адамды ешбір негізсіз тек атын шығару мақсатымен өлтірген айтылған. Сондай-ақ оны босатса, чемпионның өзіне де қатер төнуі мүмкін. Себебі атаққа ие болу үшін оны өлтіруге дайын адамдардың да табыла қою ғажап емес. Енді чемпион бостандыққа шығу өтінішін 2 жыл өткеннен кейін ғана бере алады. Еске сала кетейік, 1980 жылы ол Джон Леннонның қолтаңба сұрап 5 рет атып өлтірген. Сот барысында ол осы қылмысқа қоғамның назарын өзіне аудару үшін барғанын айтқан. 2000 жылдан бері чемпион әр 2 жыл сайын өзін босатуын өтініп жүр. Чили полицейлері Сантьягода көтеріліске шыққан студенттерді су шашатын құрылғылармен атқылады. Жергілікті бақ өкілдерінің мәліметінше жүздеген жастың қатысуымен Сантьягодағы еңбек министрлігінің алдында бейбіт шеру өтіп жатқан. Полицияның арнайы жасағы оқиға орнына жеткен кезде төбелес басталып, бірнеше адам тұтқынға алынды. Естеріңізге салсақ, Чили жастары президент Себастьян Пиньераның үкіметі ұсынған еңбек реформасына қатысты наразылық танытып жатыр. Парламентте талқыланып жатқан бастама 18 бен 28 жас аралығындағы жұмысшылардың еңбек сағатын қысқартып, әр жарты жыл сайын аттестациядан өткізуді енгізбек. Ал үкімет болса, жаңа заң өз күшіне енген жағдайда елдегі жастардың жұмыспен қамту көрсеткіші артат дегенді алға тартады. Себебі бұл көрсеткіш қазіргі таңда тек 40%-ды құрап отыр. Спорт жаңалықтарымен әрі қарай әріптесім Аслан Қаженов жалғастырады. Аслан, кеш жарық, сөз өзіңізде. Кеш жарық, Нұрбек, рахмет, армысыз көрермендер. Азия ойындарында Қазақстан қоржыны тағы бір алтынмен толықты. Алексей Луценко бұл жолы 40 шақырымдық жекелесінде топ жарды. Желісіміз жарыс жолын 55 минут 37 секундта бағындырды. Бұл үздік үштікке кірген өзбекстандық және жапониялық спортшылардың нәтижесінен 1,5 минутқа кем. Осылайша Луценко Индонезиядағы байрақты бәсекеде екінші алтынын ұтып алды. Яғни күні кеше ол 150 шақырымдық сында да топ жарған болатын. Осылайша ұлттық құрама еншісінде қазір 3 алтын, 7 күміш және 19 қола жүлде бар. Құрлықтық дода екінші қыркүйекке дейін жалғасады.
Астана футболшылары Европа Лигасы іріктеу сындарының плей-офф бәсекесінің алғашқы матчын өткізді. Кипрде жергілікті Апоэлмен кездескен әлде Роман Григорчук, әлде Григорий Бабаян шәкірттері 77 минут жақсы ойнап, кездесудің 76 минутында доп жіберіп алды. Гол соққан Кажу. Никосиялық клуб Кажуды жақында Бразилиядан жалға алған. Яғни ол сенімді ақтады. Ойынға келсек, алаң иелері біршама ширақ қимылды. Тіпті бірінші таймда бірнеше гол соғатын еді, бірақ астаналық қақпашы Ненад Эрич шеберлік танытты. Қазақстандық команданың да өткір шабуыл ұйымдастырғанын айта кету керек, алайда ойыншылар мергендік таныта алмады. Қазір Астанада баспапкер жоқ, баспапкер Роман Григорчук, бірақ ол жауапты ойын алдында өз шаруаларын реттеу үшін сұранып кетіпті міз. Тізгінді Бабаян қолын алды, бірақ оның бітіргені де шамалы. Енді қос қарсылас қайта алаңға шығады. Қарымта матч тамыз айының 30-ында Астана аренада өтеді. Павлодар облысының Аққулы ауданында ұзақ жылдар жөндеу көрмеген стадион қайта қалпына келтірілді. Конституция күні қарсаңында салтанатты түрде ашылған спорт алаңының құрметіне тұрғындар дене шынықтыру жаттығуларына қатысып, футболдан жергілікті командалар арасындағы достастық кездесулерді тамашалады. Сонымен қатар жыл бойы үздік нәтиже көрсеткен спортшылар марапатталды. Стадионға күрделі жөндеу жүргізу үшін облыстық бюджеттен 40 миллион теңгеге жуық қаржы бөлінген. Футбол алаңымен 400 метрлік жүгіру жолы салыныпты. Енді бұл кешен барлық ауыл халқы үшін қолжетімді болмақ. Очень большие возможности тренироваться. Спортшыларға тың серпін береді. Жастар енді осында келіп шынығатын болды. Біздің спортшыларымыз көптеген жарыстарға қатысып, аудан намысын қорғайды. Әсіресе 2004-2005 жылдар туған жастар футболға жақын. Ауданымызда осындай талапқа сай келетін футбол алаңының пайда болғанына өте қуаныштымын. Бұқаралық спортты дамытып, халықты жаппай дене шынықтыруға тарту бағдарламасы өз жемісін бере бастады. Қазірдің өзінде Аққулы ауданында спортпен тұрақты шұғылданатын тұрғындар саны 30%-ға жеткен. Үш айдың мерзімінде мердігерлер жұмыстарын бітіріп, бүгін міне қуанышты күнде ашып отырмыз. Және де бұл стадион күрделі жұмысын өткізу үшін облыстық бюджеттен 38 миллион теңге қаражат бөлінді. Мердігер уақытында түгел жұмыстарын өткізіп, бүгін міне ашылу рәсімін өткізіп отырмыз. Стадионның ашылуына орай ауданда спорт және денсаулық күндері аталып өтілді. Дене шынықтырудың адам ағзасына пайдасы зор дегенді алға тартқан дәрігерлер былтырғы жылмен салыстырғанда аудан бойынша халықтың денсаулық көрсеткіші жақсарғанын айтады. Ана мен бала өлімі тіркелмеген. Туберкулез 6%-дан 4%-ға төмендепті. Ауданымызда, Аққулы ауданында осындай спорт алаңы ашылғаны біз үшін өте қуанарлық жағдай. Қазіргі уақытта енді жастар әсіресе бос уақыттарын осы алаңда өткізіп, өз денсаулықтарын шынықтырады деп мен ойлаймын. Ауданда жасөспірімдер спорт мектебі бар. Ал жасанды көгалмен қапталған шағын спорт алаңдары барлық ауылдық округтерде ашылған. Қарлығаш Қасиетова, Марат Егіліков, Алексей Меницкий, Хабар 24, Павлодар облысынан. Азия ойындарындағы соңғы жаңалықтарды алдағы сағаттарда да айтып отырамыз. Әзірге бар ақпарат осы. Келесі кездескенше сау болыңыз.